Жаханнан бірі рақпар, үндістанның ассам штатында тасқын жайлаған аудандарда түрлі аурулар тарай бастады жергілікті тұрғындар әсіресе дене қызуынан жөтелден диареядан зардап шегіп отыр жалпы алғанда аймақта 5 жарым миллиондай адам үйін тастап кеткен солардың 3 миллион 700 жүз мемлекет тұрғызған уақытша шатырларға орналастырылды талай ауыл суға кетті қазір оларға қайықтармен түкшақтармен көмек жеткізіліп жатыр ал қытайдың оңтүстігінде полицейлер суға кете жаздаған әйелді құтқарды ол машинасы мен өзенге айналған көшеде қалып қойған тәртіп сақшылары азаматшаны әрең аман алып қалған айтады гуандун провинциясы қытайдың түскенде туласы жауын мен тасқыннан ең қатты зардап шеккен аймақтардың бірі